Петроглифтер ежелгі адамдардың өмірі мен мифтері туралы мәліметтердің сенімді дереккөзі. Қола дәуірінде өнер түрлері, оның ішінде петроглифтер, яғни жартасқа сурет салу өнері дами бастады. Ерте заманның суретшілері жартастың теп-тегіс жазық бетіне аңдардың, адамдардың бейнесін немесе белгілі бір сюжеттік желіге құрылған тұтастай композицияны шекмелеп түсірген. Олар жартастағы суреттер арқылы айналада болып жатқан құбылыстарды, өздерінің білетін білімі мен тәжірибесін, өздері жөніндегі мәліметтерді символдармен кейінгі ұрпаққа бере білген. 20 ғасырдың 60-70 жылдары археология ғылымында петроглифтерге деген аса қызығушылық ғалымдардың жеке дара зерттеулерінен көрініс тапты. Осындай көзқарастар аясында туындаған зерттеулер барысында Қазақстанның шексіз таулы далалы аймақтары да қамтылып, көптеген петроглифтер орындар анықталды. Солардың ішінде жан-жақты зерттеліп, ғылыми айналымға түскендері Ақбауыр, Арпа-өзен, Баян-жүрек, Ешкөлмес, Қаратау, Қойбағар, Майдантал, Мойнақ, Тамғалы, Теректәулие және тағы басқалары. Қазақстан, әсіресе Жетісу өңірі петроглифтерге бай аймақтардың бірі болып табылады. Солардың ішіндегі ең көрнектісі жартастағы жазу дәстүрлі көркем стилінің негізін қалаған Тамғалы тас жазулары ерекше танымал. Тамғалы петроглифтері орта қола ескерткіштеріне жатады. Ежелден киелі саналатын Тамғалы шатқалы Алматыдан солтүстік батысқа қарай орналасқан. Тамғалы шатқалының тастағы суреттер галереясын 1957 жылдың 19 қыркүйегінде Қазақстанның тұңғыш кәсіби археологы Анна Георгиевна Максимованың жетекшілігімен Қазақ КСР Ғылым Академиясы Тарих және археология институтының Оңтүстік Қазақстан археологиялық экспедициясындағы жетісу отряды ашқан. 2004 жылдан бері Қазақстандағы ЮНЕСКО әлемдік мұра нысандары тізіміне енген. Петроглифтер мерзімі біздің ерамызға дейін 14 ғасыр, біздің ерамыздың 6-8 ғасырлар аралығы, яғни қола дәуірден түркі халықтарының ұлы даланы жаулап алғанға дейінгі уақытты қамтиды. Тамғалыда 5000 суреттей бар. Петроглифтер бейнелері ішінде ежелгі құдайларды бейнелеген дөңгелек, тамға, дұға жазбалары, салттық билер көрінісі, керемет түйелер бейнесі, доңыздар болған. Қазақстан тарихында із қалдырған көптеген халықтар үшін Тамғалы шатқалы әулие жер деп саналып, салттық рәсімдер жүргізілді. Құдайға табыну, ата-баба рухына тағзым жасалды.